сияқты қала салайықшы, досым. Е, мен төсегімді бер. Қаш. Қашпаймын мен. Ал, енді шабамыз. Еба, мына екі бір-бірін өсі көреді екен ғой жылқымыз. Ойбай, мен қорылып кетті. Кет, жылқым. Е, осы жерде тұра берсін, неміз. Тағы шығып жатсақ, осы жерге кел. Мына. А, крипер. Крипер жүр ана жақта. Байқа, жап жүрсең, өлесің. Е, сен жұтады ғой айтқандай. Ана көпірмен өтіп кетсе, крипер жүр. Сен өлтіресің. Е, сен қалай шықтың? А, ойбай, енді өтеді екенсің ғой. Басып тұрсай. Дықтың түстің дық. Мә, Ахмат, мына жермен былайынан келіп шығуға болмай ма? Болмайды. Қазір жап жер. Ама, зато аман қалдық. Еба, мына жылқым деген молодец қой қайта. Кет. Еба, ағаштардың терісіне шығады ғой еще мынау. Опа, опа, YouTube хаус көрінеді деген сөз. Уже құмдар көрінді. Айттым ғой, я, YouTube хаус көрінеді деп. Мынадан жүрген ба енді? А, жоқ, менде қом бар. Ойындама, менде қом бар. Сен қайдасың? Атыңды жүрмін мен сен. Тыгдык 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 шауамыз. Е, сен тайып баратсың ғой, е. Ол деген жылқы. Кетін. Жылқы тез жүретін пилесі. Е, баласы аты еріп жүр ғой. Қой. Баласында, жылқысында. Ой, ұрынып кетті. Кешір. Білген. Жаным десе. Солай. Жаным. Алдап алдап. Е, сен қызың ба не? Кете. Енді менің әлемі жылқым ғой. Кеттік YouTube хауста. Біреу кірмеген шығар. Крипер кірсе, аямаймын мен. Ей, есік құлыптап тұр ғой, мен аштым. Кеттік, бөлмелерде көп шығар. Біреу